Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы, студияда мен Ирак Елекей. Таяуда Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданында сақ заманда өмір сүрген ханшайымның сүйегі табылғаны белгілі. Археологтар құнды жәдігерге Үржар ханшайымы деген атауда беріп үлгерді. Еліміздің ғылымы мен мәдениетіндегі осы бір үлкен жаңалық туралы бүгінгі мейманымыздан толығырақ білсек деген ниетпен студиямызда Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының директоры, тарих ғылымының докторы, ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі Бауыржан Байтанаев қонақта. Қош келдіңіз, Бауыржан бауырым. Құрметті көрермендер, еске сала кетейін, бағдарлама тікелей эфирде жүріп жатыр. Қонаққа қояр сауалдарыңыз болса, 55-37-10 телефонына хабарласуға болады. Әңгімемізді, Бауыржан, бастайын деп отырған әңгімем, жақын күндері мемлекеттік қатшы Марат Тажының басшылығымен өткен Қазақстан Республикасының ұлттық тарихын зерделеу жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының кеңейтілген отырысы бастасақ, отырыстан Марат Мұхамедқазыұлы тарихшыларға жаңа міндеттер жүктеп отыр. Соның ішінде қазақтардың көшпелі өркениетін, қазақ этносының археологиясын зерттеуде ерекше мән беру керектігі айтылды. Осы жұмыстарды неден бастау керек деп ойлайсыз өзіңіз? Мен енді археология институтының директоры болған соң, ең басты бұл жұмысты көне тарихтан бастау керек. Ол археологиялық қазбаларда және археологиялық ғылыми зерттеу жұмыстарынан бастау керек. Біздің мысалы, қазіргі Қазақстан археологиясы сол совет кезінен құрылып, дерек өзінше білім саласы болып, кезінде көптеген жетістіктерге жеткен. Бірақ мына айта кететін жағдай, бізде кейбір мысалы мынау басқа да қосалқы ғылым салалары бар, немесе ғылым аралық қарым-қатынастар нашар дамыған. Ол мысалы археологияның кейбір жаңадан ғылыми көзқарастары бар басқа шетелдер, немесе де ғылыми бағыттар бар. Ол мынау генетикалық тұрда, немесе мынау археологиялық жәдігерлердің уақытысын анықтайтын жаңадан ғылыми бағыттар бар. Бізде мысалы ол Қазақстанда нашар дамыған. Біз көп мысалы өзіміздің тапқан заттарымызды шетелдік зертханаларға жібереміз. Америкаға жібереміз, Германияға жібереміз, Ресейге жібереміз. Ал өзімізде ондай неше түрлі зертханалар бола тұрса да бізде мамандар жоқ есебі. Тіпті мына антропология ғылымы, мысалы қазақтың этногенезін немесе түпкі тамырын зерттейтін болсақ, бұл жерде антропология ғылымы өте қажет. Этнография және антропология. Тіпті Қазақстанда мен ойлаймын, мына Ресейде сияқты антропология және этнология сияқты институт ашу керек деп. Соны біз қолға алмасақ, мына тарихымызды терең түрде зерттей алмаймыз. Өйткені қазір шетелде мысалы этногенезі зерттеу үшін мысалы бір халықтың немесе бір тайпаның ұлттың шығу тегі. Ол үшін мына медицинамен байланысып, генетикамен байланысқан, басқа да мысалы сондай биологиямен байланысқан бағыттар бар. Сол рудың, сол тайпаның немесе де сол халықтың қай халықты бөлініп кезінде, оның аты да басқаша болған, генетикалық тұрды зерттейді. Ондай бізді зерттелудер Қазақстан жүргізген емес. Бірен саран шетелдіктер келіп жүргізген, сол осында генетикалық үлкен жұмыстарды атқаруымыз керек. Сонда біз қазақ халқының этногенезін толығымен зерттейміз. Мысалы, егер де мынау біздің мемлекет қатшысы оқыған баяндамасы барлықтарымыз тыңдадық, маған өте ұнады. Бұндай қайта-қайта осы қол шапалақтап отырды ғой осы. Қайта қол шапалақтадық. Оның себебі өйткені бұл мемлекет хатшысының оқыған баяндамасы мынау ол өзі менің білуімше социология ғылымының ғылымы, бірақ ол тарих ретінде үлкен өте біліктілігін көрсетті. Сосын көтерген сұрағы, мысалы, методология. Методологиясыз
ешқандай тарих ғылым болмайды. Бізде мынау әлі де қалыптасып келген мынау совет методологиясы және марксизм ленинизм деп келдік қой, 70 жыл. Соның несі қалыптасып келген. Соның жүйелері қалыптасып келген. Бұның барын бұзу керек. Ол жақсы айтты, еуроцентризм деп. Бәрін Европаның көзқарасымен біздің өзіміздің мәдениетімізге, біздің салтымызға алып келіп қарастырады. Ол дұрыс емес. Бұл жерде халықтар Қазақстан территориясында сонау көп мың жылдар тұрған рулар, тайпалар негізінен қазақ ұлтын құрды. Соның тегін біз зерттеуіміз керек. Біз өзіміздің көзқараспен қарау керек. Өзіміздің Қазақстан мемлекеттік көзқараспен қарауымыз керек. Ал енді сол мен өте жақсы айтты мемлекет хатшысы. Сол әдет болып кеткен жүйемен біз әлі келе жатырмыз. Осыны біз бұзуымыз керек. Ең басты баяндаманы осы айтылған сөз болды. Тағы да бауыржан маған бір ұнағаны, мен де қатыстым ғой, тыңдадым. Тағы да маған бір ұнағаны Марат Тажының. Бұрын осы біз кейбіздерді осы мақтағанды жақсы көреміз ғой, шыны керек қой. Бірақ соны дәлелдеп айта алмаймыз. Осыған өзің көзқарасың қалай? Елбасының істеп жатқан жұмысына байланысты осындай мінекей. Дәлелдеп айта алмаймыз. Мүмкін біз әлі толығымен бұны әлі түсінген жоқ шығармыз. Ең басты оған да уақыт керек. Уақыт керек. Мынау орыста сөз бар, осмысление дейді. Оның барлығын қорытып сосын түсінуіміз керек. Біздің халқымыз, қазақ халқы, мен сіздерге айтайын, біз өте бақытты халықпыз. Неге? Біз 9-шы орын дүниежүзінде аламыз территория. Біздің бабаларымыз үлкен территория қалдырып кетті, мемлекет. Ондай мемлекетшілер, біз өте бақытты халықпыз. Қазақ басқа халықтарға қазақ саны аз. Ал бірақ жеріміз қандай керемет. Иә. Байлық тұра тұрсын. Мәдениетіміз қандай бай, сосын тарихымыз бай. Сол себепті сол жағынан біз өте бай бақытты халықпыз деп мен санаймыз. Сұрақ бар екен. Тыңдап отырмыз құрметті көрермен. Сәлематсіздер ме? Бүгінгі көзқарас бағдарламасының қонағына қояр сауалым бар еді. Ескіні аңсай бермей, осы тарихты бүгінгі жаңа көзқараспен заманауи тұрғыдан қарау керектігі жөнінде жиі айтылып жүр. Осы ретте тарихты зерттеуде қандай жаңа әдістер қолданылады және қандай әдістерді қолдану керек деп ойлайсыз? Мен әдістер туралы айта кетейін. Біз әлі жаңа әдістерді көп қолданып жүрген жоқпыз. Мен қазір айтып кеттім өзім ғылым жөнінен, археология мысалы да. Біз көне тарихты, біз археологтар тарихты күрікпен зерттейміз. Бірақ археологтардың тапқан бір, мысалы, көне мәйіті де, немесе көне бір кітап, немесе бір құмыраның сынығында бір жазулар болатын болса, ол сонау жердің астынан бізге осыдан 1000 жыл бұрын немесе 2000 жыл бұрын болған тарихты сипаттайды. Ал енді жер жүзінде көптеген басқа тәсілдер қолданылады. Әсіресе мынау антропологиялық, мынау сала аралық не ғылыми бағыттар бар. Ол бізде бұл қалып қойдық. Өте қатты қалып қойдық, бірақ мен ойлаймын, біз қазақ халқы және біздің мемлекетіміз қарқынды өте жылдан жылжып келе жатыр. Біз әлі мынау көп мемлекеттерді мен ойлаймын, қуып жетіп, өзімізде де неше түрлі осындай нелер бағыттар ашамыз. Олар ол бағыттар керек. Мысалы, шетелде остеология ғылымы бар. Адамтология деген ғылым, мысалы, адамзаттың тайпалардың мына тістерімен зерттейтін. Сол тістің анау несін жасап, суреттерін түсіріп, сол қай әр мысалы рудың, әр өзінің халықтың өзінің тән суреттері болады екен. Соны зерттейтін бағыттар бар. Мысалы, адамның шығу тегі немесе оның этногенезін көзбен зерттейтін бар. Көздің суреттері. Ол қазір мысалы Америкада қатты дамыған. Генетикалық тұрғыда. Ондай біздің біз бүлден қалып қойғанбыз. Соны біз ойлаймын, сондай бағыттарды біз зерттеуіміз керек. Енді бауыржан бауырым, енді жақында табылған Сақ қаншайымына келсек. Бірінші білгім келетіні, бұдан бұрын алтын адамдар Есікте, Таразда, Қарағандыда табылды. Қанша өзі табылған бүгінгі күнге? Кеше мемлекет хатшысы айтты 5 деп. Ол енді мен бірден айта кетейін, 1969 жылы күзде 79 жыл бітті. Ол Есік қорымында
ең тұңғыш алтын адам табылды. Ол бәрі біздің халқымыз бәрі оны біледі. Оны зерттеген, кітаптар жазған қазақтың белгілі ғалымы, археолог Кемал Акишев болады. Кемал Акишев көп жыл археология ғылымын басқарды Қазақстанда, көптеген еңбектер жазды, белгілі, дүние жүзіне белгілі ғалым. Вот сол совет кезінде «Золотой человек» алтын адам деп тұңғыш ат берген. Ол алтын адам деп оны тағы да барлық жерге апарған кезде шетелдер көп неге выставкаларға барды. Бүркен тұрлы имда тұрды ғой. Да. Бір кезде. Төрт соның барлықтары алтын адам, алтын адам айқалып кетті. Одан кейінгі табылған алтын адамдар деп негізгі журналистер атау берді. Бірақ ол былай айтып олады. Адам, адамның мейіті алтынмен бірге деп. Бірақ оның барлығы, мысалы, шілікті болсын, берел, одан кейін талды бір деген Қарағанды облысынан табылды. Ол жерде барлықтары тоналып, сол заманда тонаушылар, мына қара археолог, сол заманның қара археологтары кіріп, заттарды алып, кейбір заттарды тастап кеткен. Дұрыс қазамаған соң. Соларды археологтар ашып, соны өстіп, ашып, дәлелдеді. Бірақ реконструкция жасады. Мына енді... Ұржарда да болған тескен жоқ. Ұржарды мен айтайын. Ұржарда енді керемет жағын, өте құнды жағын. Ұржардағы ханшайым ол осы күнге шейін тілмей келген. Тіпті ол жерде біз саркофаг деген сөз қолдандық. Егер де мынау Жетісудағы сақтар шыршаның ағаштарынан мынау адам жататын жердің астында бөлме жасап, оны әдейі дромос дейді археологияда, сол бөлмені жасап, сол бөлмеге енді патшалардың, адамдарының денесін түсіріп, үстінен қорған түстейтін. Бұл жерде енді мынау архитектурағы жағынан, немесе сол зират құру жағынан бұл жаңа біз тәсіл көріп отырмыз. Негізінен тас қоршау жасайды, тас қалып жасайды, тас қалыптың үстін тастармен жауып, үлкен плиталармен жауып. Оны тесіктерін барын бітеп, сөйтіп ішіне топырақ түспейді түстеген. Біз ашқан кезде ішіне топырақ жоқ. Топырақ жоқ, сөйтіп 2500 жылдың ішінде мынау не... Сол қалтында сақталып, сол қалтында сақталып келген. Ең кереметі сол бұйымдар орында қалған, ешкім тиіспеген. Енді қазір оның Қырым Алтынбеков деген біздің белгілі реставраторымыз неге қалыпқа салды, ағаштан жасалған арнаулы. Сөйтіп оны біз самолетпен апарайық деп едік, самолетке сыймайтын болды, салмағы бір тоннаға шейін барды. Сол себепті қаз мәшінемен асықпай қазір сол Алтынбек Қырымның лабораториясына апарып, сол жерден рентгенін өткіземіз, томографияны өткіземіз. Сөйтіп оның ішінде не бар екенін көріп, сол жерде қазба жұмыстары жүріп, реконструкциясын мына қалпына келтіріп, кейін бар қалпына келтіріп, ойлаймын мен жақын арада музейді көреміз. Сол ертеме осы сұраға мен қаншайымның мүрдесіне қандай тарихи мәлімет алуға болады бүгінгіде? Әлі ертеме бұны? Бұл әлі ерте, бірақ қазір айтуға болады, шамамен бір 4-ші, 3-ші біздің эрамызға дейін ғасырда болған. Екіншіден бұның... Дәлелінде ғой. Дәлелінде заттармен. Екіншіден біз нені зерттейміз, оның генетикасын зерттейміз, оның басқа да жақтарын зерттейміз, бетін қалпына келтіреміз антропология тұрғыда. Сөйтіп, біраз кітаптар шығады жақын арада. Соны біз дайындап жатырмыз. Сақ заманда ерлер мен әйелдердің жерлеуінде қандай бір ерекшеліктер бар ма әйел мен ерлердің? Онда әлі ерекшеліктер біз анықтаған жоқпыз, негізінен бірдей. Негізінен кейде бір семья жатады. Қасында адам болады, кейде жалғыз болады, ол енді олда әлі зерттеу жағында. Тағы да бір мәлімет естім, сол жоғар жақтамас, сол қаншайымыз қанша, тағы да бір табылт деген бір қазбалардан. Енді ол оның дәрежесі бұнда емес, онда жай халықтың несі болып, бұны қаншайымдікі бас кейінмен... Сол заманың кезі болу мүмкін, сол заманың кезі болу мүмкін, да. Ол жерде басқа да жәдігерлер бар, бірақ ол жәдігерлер бұнда осындай не емес, құндылығы жағынан бұндай дәрежеге жеткен емес. Бауыржан, бір сұхбатыңыз күнді құнды ескерткіштер зерттеу жұмыстарынан соң альбом кітап шығару туралы сіз бір ұсыныс көтерген екенсіз. Альбом кітап? Соны бір шығарсақ, көрсетсек деген бір
Альбом шығару, біз жыл сайын кітаптар шығарамыз. Енді бил екі көмбе табылды. Ол оңтүстік қазақстан облысы, көне Испиджаб қаласында сайрамда екі көмбе табылып. Біреуі күміс көмбесі, оны қазір уақыт анықтап жатырмыз. Оған да тимеп пе? Оған тимеген. Біз сол, енді қазір Қазақстандағы заң бойынша біз құрылыс жұмыстарын тоқтатып, сол жерде осындай қазба жұмыстарын өткіздік. Сол қазба жұмыстарынан тоқтатқан кезде екі көмбе шықты. Біреуі күмістен, ол шамамен мынау Ақсақ Темірдің кезі болу керек. Қазір ол теңгелердің барлығын Санкт-Петербургтың мамандар шақырып, нумизмат мамандар шақырып, оны зерттеп жатыр біздің үсті. 2600 теңгеден артық теңге сол жер көмбеге салынған. Ең үлкен көмбе 1893 жылы Қарауыл төбеден табылған еді. Ол бір революцияға дейін мынау Батыс Қазақстан облысы ма? Жоқ. Қара төбе дегенге? Жоқ, Қарауыл төбе. А, Қарауыл төбе. Ол оңтүстік қазақстан облысы Отырар төңірінен табылып, сол көмбеден 1300 теңгеде шыққан. 1300 теңгенің жартысы мыстан болған. 200 теңгесіндей Ташкентке түскен, ол Өрбесен алдында. 200 ба, 300-і Эрмитажға түскен Петербург. Қалған қалталарына кеткен. Сондай болды. Одан кейін біраз көмбелер Отырардан 74-ші жылы көмбе табылған. Ол жерде күміс заттарымен берге 300 күміс теңгелер болған. Ал бұл көмбе ең үлкен көмбе болып отыр. Қазақстан археологы табылған. Бұл енді үлкен бір мына сала аралық бір проблеманы шешеді. Мысалы, қандай экономикалық жағдай болған, қандай халықтардан, сол кезде, ортағыз, қандай теңгелер кісі. Көп мәлімет алады екенсіздер қосылған бәрі. Патшалардың аты. Натчекан деген нәрсе бар. Натчекан деген, мысалы, бір теңге бір ғасыр болатын болса, екінші бір патша келеді. Мысалы, қазір жалғастырайық, сұрақ бар екен. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Саламатсыздар ма? Бауыржан аға, сізге қояр сұрағым бар еді. Мынау тәуелсіздік алғаннан бергі ашылған тарихи жаңалықтар осы мектеп бағдарламасына қалай енгізіліп тұрады? Осы жайлы айтып берсеңіз. Қандай бағдарлама? Қандай бағдарлама? Ау. Қайталап айтыңыз. Тәуелсіздік алғаннан бергі ашылған тарихи жаңалықтар осы мектеп бағдарламасына қалай енгізіліп тұрады? Рахмет. Мектеп бағдарламасына. Енді айтайын сіздерге, негізінен мына қазір неше түрлі мәдени мұра арнайы оқулық болса деген ұсыныстар көп. Ол мүмкін мына мәдени мұраның табылған зәдігерлер жайында мәдени мұраның нәтижелері сол оқулықтарға кіргізу керек. Ол кіріп жатыр. Бірақ мысалы мен білем 7-ші класты, 6-шы класстың оқулықтарында мынау Төлебаев бар, археолог біздің. Шіліктерді қазған жаңадан материалдар кіргізіп жатыр. Негізінде материалдар кіргізіліп жатыр, әсіресе археология ғылымы бойынша. Олар кіргізіліп жатыр. Және де мен айта кетейін, мына бағдарламада, әсіресе мәдени мұра бағдарламасы көп мектептің оқушылары жұмыс істеген кезінде. Мен көп оқушылар сол ескерткіштерді аралап өтеді. Мен ойлаймын, негізінен қазір туризмді, бізде туризмді, мына оқушылар арасынан біз дамытуымыз керек. Мысалы, солтүстіктің неге солтүстік облыстарынан Түркістанға жаздың күні, Шіліктіге, шығысқа, батысқа неге туристік маршруттар неге бармайды? Мектептен бастау керек. Ал оңтүстіктің оқушылары неге солтүстікке, батысқа жібермейді? Сөйтіп жіберіп көрсету керек. Қазір осында қолға алып жатыр білім және ғылым министрлігі. Соны қолға алу керек. Әр облыста өзінің мәдени мұрасы бар. Әр облыста археологиялық, архитектуралық, тарихи ескерткіштер көп. Соны бар көрсету керек. Әр ескерткіштің өзінің өмірі бар, тарихы бар. Мен ойлаймын, сөйтіп кезінде совет кезінде кітаптан оқығанша көзбен көрген дұрыс дейсіз ғой. Мен кезінде мектепте оқыған кезде енді барлықтан оқыдық қой совет кезінде. Осындай бір деді олимпиаданы жеңіп, бізді жинап барымызды Волгоградқа апарған. 70 археолог болдың себебі осы екен ғой. Волгоградты көрдік, сонда енді енді Ұлы Отан соғысын байланысты, бірақ өте үлкен жүректе көп қалды сол неден. Сол себепті ойлаймын, неге біз
басқа да біз балаларымызды басқа облыстарға неге апармаймыз? Вот туризмді бір бөлігі, және өзінің отанын біледі. Оны ұстап көру керек. Оңтүстікте көп ескерткіштер, Астананың өзі, батыста мысалы Берел, Берелге жіберу керек. Шығыста, батыста басқа да ескерткіштер бар. Мен ойлаймын, сөйту керек қазір. Оның бір жолы мәдени мұраны дамыту, мәдениетті түсіндіру, тарихты түсіндіру. Тағы да мынау археолог қазба жұмыстары жүргізілген құнды жәдігерлер табылған жерлер мемлекет қорғауға алыну керек па? Осыған байланысты не істелініп жатыр? Мен айтам, бізде заң бар. Осы мәдени мұраны қорғайтын және қорғау заңы 1992 жылы қабылданған. Одан біраз уақыт өтті. Өзгерістер болды. Бірақ мен өзім қарап отырым, қазір Қазақстанға жаңа заң керек. Археологиялық мұра ретінде. Бұл көп елдерде бар. Мен сіздерге айтайын, бізде мысалы көптеген археолог ескерткіштер жылда құрып бара жатыр. Кей жерде тоқтайды жұмыстар. Мысалы, мына бізбен келіспей, сол жолды салып жіберсе ор жерде. Бұл қаншайынан айырып қалады дедік. Ол жолды біз археологтар тоқтатып, сол жерде қазба жұмыстарын жүргізіп, сол жол өтетін жерді босатып бердік. Оны қалай таптыңдар? Қалай? Жоқ, біз оны барлау жұмыстарын өткіздік қой. Ол бір жыл бұрын көрінеме өзі? А, көрінеді. Оның сыртқы сипаттары бар. Біз өзіміздің методикамыз бар, тәсілдеріміз бар. Сол тәсілдеріміз зерттеп, қазбаның түрінің басқа тәсілдері бар. Сөйтіп анықтап таптық қой. Сол себепті, мысалы, Молдова, Украина, Өзбекстан, мына Балтия елдерінде заң бар. Закон об археологическом наследии деген. Археологиялық мұраның заңы деген. Мысалы, басқа елдерде, Қытай сияқты, Мысыр елі басқа елдерінде, біреу мәдени мұраны бұзатын болса, немесе қара археология қазатын болса, өте қатал заңдар бар. Мысалы, Қытайда осында көмбеге біреу өзі түсіп тонайтын болса, патшаным ба, мысалы, неден, өлім жазасына шейін Қытайда. Біз енді оған бармай қойық, өзіміз заңымызды бір ретте болуымыз керек. Өйткені мәдени мұра, ол енді сақтамасақ, бұл біздің халқымыз мұрасы, біз түк білмей қаламыз. Бауыржан, соңғы бір сұрағым мен, осы көрермендерге айтатын қандай сөзіңіз бар? Мен айтатын сөзім... Әлде мемлекет тарапқа айтатын? Жоқ, мен осы біздің қайта халқымыз айта кетейін, Қазақстаннан жақсы мемлекет жоқ. Өз отандарыңызды сүйіңіздер. Мен өте қуаныштымын. Қазақстанда жұмыс істеп, Қазақстанда тұрып, сондай... Қазақ дегеніме дейсіз. Қазақ дегеніме өте қуаныштымын. Сол себепті мен айта кетерім, осы сіздер халыққа біліңіздер, қандай мемлекеттігіңізді. Тарихымызды біліңіздер, және де сол балаларыңызға, ұрпақтарыңыз айтыңыздер. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Еске сала кетейін, студиямыздың қонағы Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының директоры, тарих ғылымының докторы, Ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі Бауыржан Байтанаев. Аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер.